Енді Қазақстанға вейптерді әкелуге және таратуға қатаң тыйым салынады. Парламент мәжілісі қабылдаған денсаулық сақтау мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заңға осындай норма енгізілді. Аталған нормаға сай вейпті сатқаны үшін 50 тәулікке қамалады, әкеліп таратқаны үшін 2 жыл бас бостандығынан айырады. Ал бұл заңсыз әрекетпен қылмыстық топ айналса, бірнеше рет заң бұзса, 5 жылға сотталады. Электронды темекінің зияны жайында дәрігерлер қанша дабыл қағып жатса да, оны қолданушылардың қатары көбеймесе азаяр емес. Мамандар құрамында канцерогендер бар, бұл организм үшін өте қауіпті екенін айтады. Улы заттардың әсері астма, пневмония, жүрек қан тамырлар ауруларының өршуіне әкелуі мүмкін. Вейптің кәдімгі темекі шегуден айырмашылығы, электронды буландырғыштарды шегу кезінде адам түтінмен емес бумен демалады. Будың құрамында заттардың бір бөлігі өкпеге, ал қалғаны қоршаған ортаға енеді. Мұның кесірінен тыныс алу жолдарының жұмысы қиындай түседі. Сонымен қатар ағза тез қартаяды. Мәжіліс депутаттары ел аумағында электронды темекінің айналымына тыйым салатын қатаң норманы қабылдады. Әсіресе жастар арасында жиі қолданылатын вейптерді әкелуге, өндіруге, сатуға және таратуға тыйым салынатын болды. Тіпті вейптің заңсыз айналымы үшін қылмыстық жауапкершілік енгізіліп отыр. Оны сатқандар 50 тәулікке дейін қамауға алынады, ал ел аумағына әкеліп таратқан үшін 2 жылға дейін бас бостандығынан айыру, егер бұл заңсыз әрекет қылмыстық топпен жасалса және бірнеше рет жасалған әрекеттер орын алса, 5 жылға дейін соттау көзделген. Вейптерді әкелуге, өндіруге, сатуға және таратуға толық тыйым салуды белгілеу. Аталған норма енгізілген құжат сенатқа жолданды. Депутаттардың айтуынша, апта сайын Астана мен Алматылық жастардың шамамен 80% вейп сатып алатыны анықталды. Қаржы министрлігінің дерегінше 2020 жылдан бері оның сатылуы 300 есеге өскен. Мәжілісмен Тұрлыханов енді вейппен бірге жастар жиі қолданатын кальянға да тыйым салу керек деген ұсынысын алға тартты. Жаңа ғана ұлттың болашағына қауіп төндіретін вейп деп аталатын электронды сигаретті тоқтатуға тыйым салатын норма Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау мәселелері туралы заң жобасына енгізілді. Бұл баршамыздың ортақ жеңісіміз. Бүгінде пайдасына зияны көп электрондық темекі, синтетикалық наркотик, энергетикалық сусын секілді көптеген зиянды заттар күннен күнге кеңінен таралып қоғамымызды улап жатыр. Солардың бірі кальян. Бұл затты бүгінде арнайы көңіл көтеретін тамақтанатын орындарда қойып, жастар көліктерде пайдалануда. Кальянның құрамында темекіден бөлек түрлі ароматизаторлар, мас айтатын заттар қосылатыны мәлім. Оған гашиш те, арақ та, коньяк та қосу әбден мүмкін. Оны қадағалап жатқан бір жан жоқ, дейді депутат. Ал кальянды қоғамдық орындарда қолдануға заң жүзінде тыйым салынғанымен ол ескеріліп жатқан жоқ. Шағым түскен жағдайда әкімшілік шара қолданып, небәрі 15 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салынады. Дәулет Тұрлыханов үкіметке жолдаған депутаттық сауалында барлық көңіл көтеру орындарына рейд ұйымдастырып, кальянның елге кіруіне, оның тұтыну заңдылығына тексеріс жүргізуді, елімізде кальянды қолдануға мүлдем тыйым салуды және заңды бұзғандарға жауапкершілікті күшейтуді көздейтін заң жобасын әзірлеуді сұрады. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан.